Ағайын, бұл термені арнадым аналарға, анасын сағынбайтын бала бар ма? Анамды сағынғанда қалам ұстап, қағазға жазбасыма ешара бар ма? Жүргенде алдымызда аңдамаймыз, көз жазып қалам-ау деп ойламаймыз. Балалық пен еркелікке бой алдырып, анамыз ақыл айтса тыңдамаймыз. Өмірге келгендердің бәрі керуен, өмірін сүріп кетер өлшеп берген. Анаңды тіршілікте сыйла дейді, сұрасаңыз қариядан көпті көрген. Анаңды тіршілікте сыйла.